Хлор, ма? Хлор ламмс, барбра, нахта по хлорной джук трамза, да, зеленый. Сон, ертен, да, индер просто тормах. Антисептик. Шахар эпидахол бойынша қызыл аймаққа еніп, 4 аудандағы мобильді топ мүшелерінің жұмысы қайта жанданды. Абай ауданынан құрылған мониторинг топ адам көп шоғырланған орындарды аралап, санитарлық талаптың сақталуын бақылады. Жібек жолы базарына ат басын бұрған тексеру тобы сатушылар мен сатып алушыларға бетперде тағып, сақтық шараларын ұстануды ескертті. Сауда орындағы кей дүңгіршектердің санитарлық тазалығы сынға алынып, талаптарды сақтамағандарға ескерту берілді. Антисептиктері жаңағы талаптарға сай келмейді. Оның антисептикінде бір бутылкеге суды құйып қоя салуға да болмайды ғой. Өзінің специально құтылары болады антисептик құятын. Соларды қойып, әдемелеп, халыққа ыңғайлы қылып келген адамға мына санитарлық обработкалар жасауға туралап қоюға болады ғой. Талап бір, тәртіп баршаға ортақ. Карантин шартын бұзып, тәртіпке бағынбаған сатушыларға алғашында ескерту жасалды. Бұл негізі тексеру емес, бұл санитарлық ағарту жұмыстары, бұл біз түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Тек қана түсіндіру жұмыстарын халықтың жаңағы осы коронавирустық инфекцияның алдын алуда бізге көмектесуіне ықпал жасап отырмыз. Кішкентай кемшіліктер бар. Бірақ жалпы алып келген кезде бетперделік режим сақталып жатыр. Ара қашықтықты барлығы біледі, түсінеді. Жаңағы енді тез режим, антисептик, санитайзер жағынан сәл кемшіліктер бар. Сайып келгенде базарларда бетпердесі жүргендер кемде кем. Қазіргі таңда Абай ауданы бойынша 10 мобильді топ адам көп шоғырланатын орындардың тазалығын сақтап, санитарлық талаптың орындалуын қадағалап жүр. Ауданымызда орналасқан 13 базарымыз бар біздің, 7-8 үлкен сауда үйлеріміз бар. Сол кәсіпорындарының бәрінде кәсіпкерлермен түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ауданымызда 10 мобильдік топ осыдан 2 жыл бұрын құрылған болатын. Қазір күнделікті осы базарларды, кәсіпкерлік нысандарды, кафе, ресторан, сауда орындарына түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, санитарлық нормаларды сақтау бойынша барлық мобильді топ жұмыстарын жасап жатыр. Негізгі уже бірінші күн емес, уже 2-3 жыл болып жатқаннан кейін ол санитарлық нормаларды сақтауға біздің кәсіпорындардың, кәсіпкерлік нысандардың бәрі дайын. Сол жұмыстарын қазір қайтадан жандандырып, құрыл аймаққа кіруге байланысты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ешқандай жаңағы жіберілген үлкен қателік кемшіліктер жоқ. Айта өтейік, Абай ауданында 2021 жылы санитарлық талаптарды сақтамағандарға салынған айыппұл көлемі 37 миллион теңгені құраған. Мобильді топ өкілдері саудагерлер мен тұрғындарға қоғамдық орындарда коронавирус инфекциясын жұқтырмау үшін қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға кеңес берді. Нұрлан Пайызов, Владимир Соколов, Рауан Тастанбеков, Нар-Ньюс.